Ассаламу алейкум қыздар, қалдарыңыз қалай? Сіздермен Асия, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сабақта сіздермен осындай тепе-теңдік тоқып үйренетін боламыз. Трендта болған керемет орамалды қыздарға болсын, орамалсыз қыздарға болсын, керемет аксессуар ретінде образыңызды толықтыратын осындай керемет бұйымды тоқып үйренетін боламыз. Ол үшін бізге қажет болады ярнар джинс жібі. Менде ақ түсті жіппен тоқитын боламын, және 2,5 мм крючок, сондай-ақ осындай әшекей жасайтын бұйымдар қажет болады. Дайын болсаңыздар, бисмиллахпен бастаймыз. Жібімізді алып аламыз, өзіңізге ұнаған түсті жіптен ала берсеңіз болады. Және біз ең бірінші кольцо амигуруми жасайтын боламыз. Яғни менде қысқа бөлігі жіптің сол жақта, ұзын бөлігі, яғни рабочий жібіміз оң жақ қолымда тұр. Осы кольцоны айналдыра, кольцоның ішіне крючогымызды кіргізіп, айналдыра столбиктер тоқитын боламыз. Яғни қалай тоқылатынын қазір көрсететін боламын. Осы жерден 5 воздушный петля тоқимыз. 1, 2, 3, 4, 5. Мен айтпақшы қыздар, әрбір петляны қалай тоқылу керек екенін детально көрсетпеймін. Бұл сабақ тоқи алатын, немесе жаңадан тоқып үйреніп жүрген қыздарға арналады. Мүлдем тоқи алмайтын болсаңыз, бірінші тоқуды үйреніп алғаныңыз дұрыс. 5 воздушный петля тоқып алғаннан кейін крючогымызды қайтадан кольцоның ішіне кіргізіп, бір столбик без накида жасаймыз. Осылай. Бізде осындай бір кольцо пайда болды. Енді тағы да 5 воздушный петля. 1, 2, 3, 4, 5. Тағы да столбик без накида кольцоның ішіне. Тағы да 5 воздушный петля. 1, 2, 3, 4, 5. Кольцоның ішіне столбик без накида. Бізде 3 мынандай аркалар пайда болды. 1, 2, 3, 4, 5. Бұл бізде төртіншісі. Тағы да столбик без накида. 1, 2, 3, 4, 5. Бесінші арка бұл. Столбик без накида тоқимыз. Және 1, 2, 3, 4, 5. Бізде осындай 5 арка болды. Алтыншысын тоқуымыз керек. Алтыншысын былай тоқимыз. 1, 2 воздушный петля. Накид ілеміз. Және столбик с накидом тоқимыз. Екеуін бір. Және екеуін бір. Бізде осылай ортасына келіп тұру керек крючогымыз. Жібіміз, яғни гүлдің, мысалы гүл деп есептейтін болсақ, или арканың ортасына кеп тұрмеке. Бізде 6 арка болды, яғни гүлге ұқсап тұр осылай. Енді 5 воздушный петля тоқимыз. 1, 2, 3, 4, 5. Кольцомызды бекітеміз, қысқа жіпті тартып. Бұны артынан кейін жасырып жіберетін боламыз. Енді кольцоның, то есть арканың, жақта ең бірінші жасаған арканың ортасына осылай крючогымызды кіргізіп, столбик без накида жасап аламыз. Осылай болу керек. Тағы 5 столбик без накида, 5 воздушный петля. 1, 2, 3, 4, 5. 5 воздушный петля. Келесі аркаға да дәл солай ортасына столбик без накида жасаймыз. Тағы да 5 воздушный петля. 1, 2, 3, 4, 5. Келесі аркаға. Дәл осылай айналдыра мына жерге дейін тоқып шығамыз. Рядтың басына дейін. 1, 2, 3, 4, 5. Келесі арка. 1, 2, 3, 4, 5. Келесі арка.
және бізде соңғы 1 2 3 4 5 5 мынандай аркалардан жасадық, тағы да соңғысы қалды. Соңғысын қалай жасаймыз? Соңғысында тағы да 2 воздушный петля, 1 накид және мына жерден аламыз. Көрініп тұр ғой, бұл бізде арканың дәл ортасына келіп тұру үшін жасалатын тәсіл. Осылай болады. Осы тәсілмен жасасаңыздар, тақияларыңыз идеально болып шығады ғой прям. Тағы да 5 воздушный петля. 1 2 3 4 5. Үшінші рядты тоқиық деп жатырмыз. Арканың ортасына столбик без накида. 1 2 3 4 5. Келесі аркаға столбик без накида. 1 2 3 4 5. Келесі аркаға дәл осылай жалғастыра береміз. 1 2 3 4 5. Келесі арка. 1 2 3 4 5. Келесі. Және бізде соңғы арка қалды. Ол үшін тағы да 2 воздушный петля, накид. Неке мына жерден крючогымызды кіргізіп, столбик с накидом тоқып аламыз. Бізде неке осындай болып шықты. Енді осы келесі рядтан, яғни 4-ші рядтан бастап біз прибавка жасаймыз. 5 воздушный петля, 1 2 3 4 5. То есть прибавка дедім, яғни біз, если прибавка жасамайтын болсақ, мына жерге тоқуымыз керек еді, столбик без накида. Біз прибавка жасайтын болған себепті мына жерге тоқимыз. Мынау 2 былай шоп тұрғанның ортасына, мына жерге. Қыздар, егер сіздер рядтың басталуынан шатасып жатқан болсаңыздар, жіп қойып қойсаңыздар болады, немесе маркер тағып қойыңыздар рядтың басталу жеріне, басталған жеріне. Мен шатаспаған себепті қоймай отырмын. Сіздер маркерді жерге қойып отырсаңыздар болады. Осы жерге келген кезде рядтың аяқталған, келесі рядқа өткеніңізді біліп отырасыз сол кезде. Мен сіздер үшін жерге қойып қояйын. Неке қыздар, мен қойып қойдым. Осындай белгі қойып алсаңыздар болады. Тағы да 5 воздушный петля. 1 2 3 4 5. Енді ортасына, арканың ортасына тоқимыз. Столбик без накида. 5 воздушный петля. 2 3 4 5. Және қайтадан мынау арканың басталып тұрған жеріне, ортасына. 1 2 3 4 5. Арканың ортасына, міне ішіне. 1 2 3 4 5. Арка басталған жерге. Столбик без накида. Бізде бағана ең алғашында 6 аркалардан 6 болған. Енді бізде барлығы 12 арка болу керек. 1 2 3 4 5. Бізде қаз 5 арка болды. Енді қалған тоқимыз. 2 3 4 5. 5 воздушный петля. Арканың ортасына. Осы жерде мұқият болсаңыздар, прибавка жасаған жерде барлығы дұрыс шығады. 1 2 3 4 5. Арка басталған жерге. 1 2 3 4 5. Арканың ортасына. 1 2 3 4 5. Арка басталған жерге. 1 2 3 4 5. Ортасына арканың. 1 2 3 4 5. Арканың басталған жері.
бізде соңғы арка қалды. Мына жерде санап шығамыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12-ші арканы жасаймыз. 1, 2 воздушный петля, накид, және мына белгі қойып қойдық қой сол жерге столбик с накидом тоқимыз. Осылай болды. Енді мынау жүпімізді қайтадан былай жылжытып қойсақ болады. Так. Және кіргізе салайын. Енді келесі ряд прибавка жасамаймыз, тек осы 12 арканы қайтадан айналдыра толтырып шығамыз. 1, 2, 3, 4, 5, 5 воздушный петля, арканың ортасынан столбик без накида, 5 воздушный петля, 4, 5 арканың ортасына, әдеттегі тәсілмен тоқып жатырмыз, 3, 4, 5 узормен, яғни 1, 2, 3, 4, 5 жерге 1, 2, 3, 4, 5 1, 2, 3, 4, 5 1, 2, 3, 4, 5 осылай әр аркаға тоқып шығамыз реттің соңына дейін. 5 келесі аркаға 1, 2, 3, 4, 5 келесі арка 2, 3, 4, 5 реттің соңына келіп қалдық. Соңғы арканы жасаймыз. Тағы 2 воздушный петля, накид, столбик с накидом 1, 2 тағы да маркерімізді жылжытуымыз керек. Келесі ряд тағы да прибавка жасамаймыз, өзгеріссіз тоқып шығамыз. Оны өз беттеріңізше тоқып шығасыздар. Дәл мына алдыңғы рядты қалай тоқыдық, дәл солай тоқып шығасыздар. Бесінші рядты аяқтадық. Біз 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6-шы рядты аяқтадық. 7-ші рядты тоқитын боламыз. 7-ші ряд бізде прибавка болады. Дәл 4-ші рядта қалай прибавка жасадық, дәл солай жасайтын боламыз. Біз 5 воздушный петля тоқып аламыз. 1, 2, 3, 4, 5 мынау арканың ортасы, мынау арка басталған жер, сол жерге столбик без накида жасап аламыз. 5 воздушный петля, мынау арканың ішіне жасаймыз, ортасынан. 5 воздушный петля, арка басталған жер, мынау осы жерге. 1, 2, 3, 4, 5 воздушный петля,
ортасынан. Бес воздушный петля арканың басталған жері. Яғни екі арканың дәл ортасы болып тұр. Бес воздушный петля. Осылай қыздар рядтың соңына дейін, мына жерге дейін тоқып шығайық. Сол жерге келгенде кездесеміз. Мінекей қыздар, біз рядты аяқтауға бір ғана арка қалды. Бес воздушный петля. 1, 2, 3, 4, 5. Жоқ, кешірім сұраймын. 2 воздушный петля. Бізде рядты аяқтап жатырмыз ғой. Мына кетіреміз. Және мына жерден маркерімізді жылжытуды ұмытыппын. Осы жерге столбик без накида жасаймыз. Тағы ұмытып кетпей жылжытып қояйын. Ой. Қазір. Келесі ряд бізде прибавка болмайды. Бұдан кейін енді ешқандай рядта прибавка жасамаймыз, тек екі ряд өзгеріссіз тоқимыз, содан кейін сәл өзгеріс болады. 1, 2, 3, 4, 5 воздушный петля. Арканың ішінен 1, 2, 3, 4, 5 воздушный петля. Келесі арка. 5 воздушный петля. Келесі арка. Прибавка жасамаймыз. Осылай әр арканы толтырып шығуымыз керек. Бізде арканың санын айтпаған екенмін. Санап шығайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24. Дұрыс, бізде 24 арка болу керек болған. 1, 2, 3, 4, 5. Столбик без накида. 1, 2, 3, 4, 5. Столбик без накида. 1, 2, 3, 4, 5. Столбик без накида. Ой. Дәл осылай қыздар рядтың соңына дейін өз беттеріңізше тоқып шығыңыздар. Қыздар, біз соңғы арка жасайтын жерге келіп тұрмыз. 2 воздушный петля. Накид. Және столбик с накидом. Енді келесі рядта да өзгеріссіз тоқимыз. 1, 2, 3, 4, 5. Дәл солай. Алдыңғы қатарды қалай тоқыдық? Прибавкасыз, өзгеріссіз 5 воздушный петляны әр аркаға столбик без накида жасау арқылы тоқып шығамыз. 1, 2, 3, 4, 5. 1,
2, 3, 4, 5. 3, 4, 5. Так, қыздар, қазір осы рядты полный бір айналдырып шығамыз. Одан кейінгі ряд тағы да өзгеріссіз, тағы да бір ряд тоқып шығамыз. Сол жерде кездесейік. Яғни ол бізде болады 8, 9, 10, 11-ші ряд болады. 7-ші рядта прибавка жасадық. 8-ші ряд, 9-ші ряд, 10-ші ряд. Біз 10-ші рядты біткен кесе кездесеміз. Біз 10-ші рядтың соңғы аркасын жасауға келіп тұрмыз. 2 воздушный петля накидіреміз және соңғы аркамызды жасаймыз. Столбик с накидом. Бізде былай қарасаңыздар, қалай рядты санаймын деп егер шатасып жатқан болсаңыздар, неге былай осылай қойған кезде көрінеді. Мына бізде бірінші ряд, екінші ряд, үшінші ряд, төртінші ряд. Төртінші рядта біз прибавка жасадық, және 5-ші ряд, 6-ші ряд, 7-ші рядта тағы да прибавка жасадық, көрініп тұр. 8-ші ряд, 9-ші ряд және 10-ші ряд. 10-ші рядты біттік. Бізде бұл донышкасы болған төбесі, донышкасы менде қазір болып тұр. То есть 13,5, яғни 14 сантиметр деп есептеу керек. Менде 14 сантиметр болып тұр. Бұл кішкентай деп ойламаңыздар, кішкентай емес. Қазір тағы прибавка петля қосатын боламыз воздушный петляға. Сол кезде біздің шапкамыз стандарт размерге жететін болады. Қазір енді біз 5 воздушный петля емес, 6 воздушный петля тоқитын боламыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Біздің кішкене сәл өзгешелігіміз осы жерде тек воздушный петляның санын ғана арттыру. Столбик без накида. Мына жерге тағы да маркерімізді жылжытып алайық. Тағы 6 воздушный петля. 2, 3, 4, 5, 6. Келесі аркаға. Енді біз стенкасын тоқып жатырмыз қазір негізінде. 2, 3, 4, 5, 6. Ары қарай өзгеріссіз осы 6 воздушный петлямен тоқитын боламыз. 4, 5, 6. 6 воздушный петля әр аркаға тоқып шығамыз рядтың соңына дейін. Соңында қалай қосу керек екенін осы жерде көрсететін боламын. Қыздар, біз рядтың соңына келдік, яғни бір арка жасау ғана қалды. Соңғы арка 2 воздушный петля тоқып аламыз. 1, 2 және 2 накидлеміз. Басында 1 накидпен тоқитын едік қой. Енді 2 накидлеміз және белгілеп қойған жерімізге, яғни рядтың басына осылай 2 столбик қағаз накидом тоқитын боламыз. Екеуін бірге және екеуін бірге. Осылай болды. Басқалармен ары қашықтығы үлкендігі бірдей болу үшін. Тағы да осы жерден белгілеп аламыз. Енді ары қарай ешқандай өзгеріссіз дәл осы 6 воздушный петлямен және 2 столбик с накидамен тоқитын боламыз өзімізге қажетті ұзындыққа дейін. Менде мысалы мына жерде 21 қатар болды. Барлығы төбесінен бастап санаған кезде 21 қатар және соңғы обвязка. Обвязканы қалай жасау керек екенін көрсетемін. Оған дейін өзіңізге керек размерге дейін тоқып алыңыз, сол жерде кездесеміз. Неке қыздар, мен өзіме қажетті ұзындыққа дейін тоқып болдым. Қанша ряд тоқығанымызды бірге санап шығайық. Мына жерде мына біздің бірінші аркамыз, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
18, 19, 20, 20, 21, 22, 23. 23 қатар тоқып шықтым. Енді обвязкасын жасайтын боламыз. Обвязка өте қарапайым түрде тоқылады. Но бізде осылай жұмысымыз осылай аяқталып тұр, ортасына келіп тұр арканың. Енді осы жерден 1-2 воздушный петля тоқып аламын. 2 столбик без накидом тоқып аламын, кешірім сұраймын. Және мына жерге келген кезінде осылай астынан өткізіп тоқитын боламын. Столбик без накида. Келесі аркаға 1, 2, 3, 4 столбик без накида тоқыдым. Және тағы мынау жеріне келіп тұрмыз. Ол жерге крючокты осылай астынан өткізіп осылай тоқитын боламын. Сіз өзіңізге ұнаған тәсілмен тоқысаңыз да бола береді. 1, 2, 3, 4. Осылай рядтың аяғына дейін тоқып шығамыз. Аркаға 4 столбик без накида. 2, 3, 4. Және қайтадан крючокты артына кіргізіп, осылай столбик без накида тоқимыз. Неменде осылай болып шығады обвязка. Дәл осылай рядтың соңына дейін тоқып шығамыз. Рядтың соңына келіп тұрмыз. Мына жерде 2 столбик без накидамен бастағанбыз. Енді 2 столбик без накида сол аркаға тоқимыз. Және соединительный столбикпен бекітетін боламыз. Осылай жібімізді қиып, және артық жіпті арасына крючокпен немесе иненің көмегімен жасырып жібереміз. Және ряд басылған кездегі жіпті де дәл солай арасына крючок арқылы кіргізіп жасырып жібереміз де артық жібін қиып тастайтын боламыз. Қыздар, мінекей біз артық жібін қиып тастадық. Енді бізге қалған жұмыс БТО жасау керек паритету арқылы, және осы әшекей бұйымдарды орналастыру қалды. Әшекей бұйымды өзіңізге ұнаған тәсілде өз қалауыңызбен орналастырсаңыз болады. Мысалы, мен мына жерде 2 арканың арасындағы петляларға орналастырып шықтым. Сіздер де осылай немесе өз қалауыңызбен орналастыра берсеңіздер болады. Осымен біздің сабағымыз аяқталды. Қыздар, кімге сабақ ұнады? Міндетті түрде каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, қолдап кетуді ұмытпаңыздар. Маған сіздердің қолдауларыңыз өте маңызды. Сол үшін қазақша контенттің дамуына өз үлестеріңізді қосып, көмек беріп жіберсеңіздер. Келесі жаңа сабақта кездескенше, ассаляму алейкум.